Баршаңызға сәлем, менің есімім Айдана, мен КМФ-те жұмыс жасаймын. Мен КМФ тарапынан қызметтерге қызмет көрсету саласында жұмыс жасаймын. Өз жұмысымды өте жақсы көремін. Мен байланыс орталығын таңдадым, себебі маған клиенттерге көмектескен өте қатты ұнайды. Әрбір қарым-қатынаста клиенттердің мәселелерін шеше білеміз. Бұндай сұрақтар көп түседі бізге. Бірінші орында клиентті түсінуге тырысамыз, клиенттің не айтқысы келіп тұрғанын түсінеміз. Содан кейін ол кісінің сұрақтарын шешуге тырысамыз. Мейлінше сабырмен, мейлінше клиенттің сұрағын толығымен шешіп береміз. Иә, клиенттің мәселесін шешіп қана қоймай, ол кісілермен керемет көңіл күймен сөйлескен кезде ол кісінің де көңіл күйі көтеріліп қалады. Содан кейін ол саған мақтау сөздерін айтады, рахмет сөздерін айтады. Сол біздің де көңіліміз көтереді. Компания тарапында социалдық пакет өте жоғары деңгейде деп айта аламын. Сондай-ақ өзімнің жұмыс жасап жатқан коллектив маған өте қатты ұнайды. Бір-бірімізге қолдау көрсетіп жүреміз әрдайым. Мен жұмысқа бірінші кіргеннен бастап әлі күнге дейін ешқандай қиыншылық тумады. Сондықтан маған өте қатты ұнайды компанияда жұмыс жасаған. Және де алдағы уақытта карьерный рост деп айтады, орысша айтқан кезде жоғары деңгейде деп айта аламын. Менің арманым жоғары деңгейлерге көтеріле беру. КМФ-қа жұмысқа келіңіздер, бірге жұмыс жасайық.